Ақмоладан Алжир лагеріне 33 километр Алжир тұтқындары жаяу жүріп та келген екен. Сыймаса да шама шарқы келгенше бір-бірлерімен ығысып келген. 3 жылдар 5 жылға айналды, 5 жылдар 8 жылға, 8 жылдар 10 жылға айналған болатын. Ол кісілердің барлығы білікті, білімді, ақсүйектің жарлары. Жазда су бермейді ол кісілерге. Шлангымен егінді суарғандай етіп, солай үстерінен су шашатын. Күзетші келіп, әй-жәйсіз 2 Алжир тұтқынын атып тастаған болады. Зорлық-зомбылықтың арқасында дүниеге келген балалар сенің әкең жаман адам болған деп айтқан. Алжир тұтқындарына қарап құрт лақтырады. Сәлем достар, бұл қалам жобасы біздің арнамызда арнайы шығарылым. Бүгін біз Ақмола облысындағы Алжир мемориалды мұражай кешеніндеміз. Алжир лагерінде сталиндік репрессияға ұшырағандардың әйелдері мен туған туыстары қамалды. Оларды отанын сатқан опасыздардың әйелі деп атады. Сол жылдардағы адам төзгісіз жағдайды сөзбен айтып жеткізе алмайсың. Талайының тағдыры талқандалды, талайының сүйегі осы маңда шашылып қалды. Сонда репрессияға ұшырағандардың артында қалған жарларының жазығы неде? Анасын баласынан айырған тоталитарлық жүйенің сұмдығы қандай? Біз бүгін осы тақырыпты талқылаймыз. Біздің бүгінгі сауалдарымызға жауап беретін Алжир мемориалды мұражай кешенінің қызметкері Бекжамал Жалғасова. Сізді көргенімізге қуаныштымыз. Сұхбат беруге келіскендеріңізге рахмет. Енді Алжир лагер десек, әрқайсымыздың есімізге сұмдық деректер мен тарихтар елестейді көз алдымызға. Жалпы осы Алжирге алғашында кімдерді алып келді, қай жақтан алып келді, және оларды қалай орналастырды? Бүгінгі сұхбатымызды осыдан бастасақ. Алжир лагеріне Кеңес одағының түкпір-түкпірінен Мәскеу, Ленинградтан, Кавказдан, Украина, Орта Азия, Закавказия барлық мемлекеттерден қоғам қайраткерлеріміздің, әйгілі мемлекет қайраткерлеріміздің, ақын жазушыларымыздың жарлары, апа қарындастары болғандықтан 5 жыл, 3 жыл, 8 жыл бас бостандығынан айырылып, осында Алжир лагеріне әкелінген болатын. Біз енді дәл қазір мына вагонның қасында тұрмыз. Бұл ешқандай макет үлгі емес, түпнұсқа. Бұл вагондар сол уақытта, яғни 1927 жылы Одесса қаласында өндірілген болатын. Тек қана әйел адамдарға емес, жүк таситын вагондарға арналған болатын. Негізінде тұтқын әйелдерді алып келуге арналған. 2 ай көлемінде жол жүріп келген. Бұл түпнұсқа вагон біздің Алжир мемориалды мұражай кешеніміз ашылғаннан кейін Атбасар ауылының тұрғындары 2013 жылы түпнұсқа вагонды мұражай қорына табыстаған болатын. Ұлтқа жасқа қараған жоқ. Жас келіншектер, карапәжілеріміз болды. Емізулі балалар, аяғы ауыр келіншектер артып жатқан болатын. Аналарымыздың шаштары мұз қатып жабысып қалған, киім, дене, аяғы ауыр келіншек, емізулі бала демекші. Бауыр еті балаларының қарындары ашқан кезінде омырауларынан сүт те шықпай, толыққанды тамақ берілмегеннен кейін аштан қатып, суыққа тоңып, жолда келе жатқанда қайтыс болды көп балалар. Десе де осы алғаш келген жылдары, алғашқы уақыттары өте қиын болған дейді. Бұл қандай жағдаймен байланысты еді мәселе? Бұйрық шыққан болатын. 1937 жылы 15 тамыздағы КСР-ның ішкі істер халық комиссариатының бұйрығы нөмірі 00486 жылы бұйрық бойынша отан сатқандардың, отанына опасыз жасағандардың әйгілі ақын жазушыларымыздың әйелдерінің негізделіп жасалынған бұйрық болған. Осы бұйрық аясында бірнеше ай ішінде әйелдерін тұтқындап алып кету және де балаларын тұтқындап алып кету аясы жүргізілген болатын. Және де бұл бұйрық негізделген 5 жыл, 3 жыл, 8 жыл бас бостандығынан айырылып, ешқандай дәлелсіз кінәларын дәлелдемей-ақ тұтқынға алынатын бұйрық болған болатын. Осында сөз бостандығы деген болған жоқ. Мен жұмыс жасамаймын, мен мынаны жасамаймын
жасамаймын деген мүлдем болған жоқ. Қатаң тоталитарлық жүйе болды. Сол себепті де қарсылық танытқанның өзінде қарсы сөз айтса 8 жылы 10 жылға айналып кеткен болатын. Ең алғашқы легі келгенде осындай вагондармен келді дедім ғой. Бұл жерде темір жолдың жолы жоқ, вагон тұрғаныменен тек қана бір ғана жол болған. Бастапқыда жолда болмаған деседі. Ақмоладан Алжир лагеріне 33 километр Алжир тұтқындары, нәзік жанды аналарымыз жаяу жүріп та келген екен осында. Осында келген бетте демек эшелонмен жеткізілгенде Ақмоланың өзіне дейін ғана жеткізілген қаланың. Қазақстан территориясына жеткізілді вагондармен. Қарағанды қаласына 40 шақырым жерде Долинка кентіне әкелініп жатты. Этап-этаппен темір жолдың жолы бар ғой Қарағандыда. Сол жерде әкелініп жатты. Іріктеу басталады. Қарағандыда көбінесе ер азаматтар, әйел азаматтар бірге отырды. Ал біздің Алжир лагерінде тек қана әйел азаматтарымыз отырған болатын. Сол себепті де ең алғашқы легі осы Алжир лагеріне 1938 жылы 6 қаңтарда 70 әйел легі келген болатын. Үсті ашық қара құзғынды машиналармен де және де жаяу жүріп келген болатын осында. Енді мына сұраққа тоқталсақ, жалпы осы Алжирге келген әйелдердің, әйел азаматтардың дені оқыған, сауатты көбісі адамдар. Ол кісілердің барлығы білікті, білімді, ақсүйектің жарлары, жоғары оқу орнын бітірген, бір мамандық емес, 2-3 мамандық иелері атанған, яғни мықты дәрігерлеріміз, мықты бала дәрігерлері, ақын жазушыларымыз, балерина бишілері, актрисаларымыз, ақын жазушыларымыз өте білімді, ақсүйектің жарлары, сөздері салмақты, ойы кең, терең ойлайтын біздің асыл жанды, нәзік жанды Алжир тұтқындарымыз болған. Ал енді оларды алып келу тәртібі қалай болған? Жалпы мәселен бірінші тұтқындай ма, әлде басқалай бір шаралары болды ма? Енді бірден сіз айтып отырсыз ғой, 1,5 жылға дейін хат хабар болмаған бұлардан деп, туған туыстарына. Қандай нелерге мүмкіндік берді? Бұлар жиналып үлгерді ме мәселен әкетіп бара жатқан кезде? Бірнеше ай көлемінде ер азаматтардың бірінші алдап сеніммен іс-сапарларға, жұмыстарына шақырту алынады. Ер азаматтарын тұтқындап алып кеткеннен кейін ер азаматтарыңызбен кездесесіздер деп алдап сеніммен, ол кісілерден сол сөзге сенеді ғой, нәзік жанды Алжир тұтқындарымыз. Сенгеннен кейін әдемі көйлектерін киеді, шаштарын тарап, әдеміленіп өздерінің тұрғылықты ауылдары, қалаларынан, облыстардан, мемлекеттерінде тұрып жатқан ғимараттарға шақырту алынады ер азаматтармен кездесу үшін. Ол ғимаратқа келгенде, яғни камералар болады арнайы, жертөлелері. Сонда келген бетте ол кісілерді әне кездесесіздер, міне кездесесіздер деп уақытты кетіріп, ақыр соңында жаңағы камералардың іштеріне нәзік жандылардың өздерін 3 ай, 6 ай көлемінде тұтқынға алады. Тағы да басқа да тергеулер болған, тұтқындалулар болған, үйлеріне келеді, жаңағы түбіртекті алып келеді бұйрықтың, осындай қаулымен қабылданған түбіртек, жаңағы 8 жыл бас бостандығынан айырылдыңыздар, яғни 2 баласы болса, үйінде 4 жастағы қызы болса, 6,5 айлық ұлы болатын болса, таңдау беріледі, қай балаңды, яғни аласың. Бірге өзіңмен бірге алып кетесің дегенде тез арада жаңағы өзі не істегенін білмей қалып, Алжир тұтқындары қатты қиналып күйзеліске түскенде кіші баласын өзімен бірге алып кеткен. Ал ересек балалар, жасқа толған, 3 жастан асқан балалар әрине балалар үйіне жөнелтіліп жатты. Яғни тағдырлары сол үйлерінде қалып кетті балалар, күтушілері болды ғой өздерінің балаларды. Сонда күтушілеріне тастап кеткен жайттар болды. Әрі қарай ол кісілер хат хабар мүлдем білген жоқ балаларынан. Дәл осылай тұтқындап алып кетіп бара жатты, қара құзғынды машиналарға тиеп, я болмаса жаңағы шақырту алынып, алдап сеніммен өздері тұтқынға айналып, соңында осы вагондарменен Алжир лагеріне әкелінген болатын. Өте қиын болды жағдайлар, абдырап қалды ол кісілер. Білген жоқ алып кететіндерін, осылай түбіртек бұйрықтармен, қағаздармен келетіндерін. Ер азаматтарының атылғанын да білген жоқ. Ер азаматтардың соңынан барған тұтқын әйелдеріміз болды, нәзік жандылар, бірақ ешқандай кездесу мүлдем болған жоқ, болған да емес. Азық-түлігін, киім-кешегін апарады, бірақ азық-түлікті алмайды, киім-кешектерін алады да, әрі қарай белгілі болды ол кісілердің қандай жағдайда екен. Әртүрлі қинау, қанаулардан өтіп жатты ол кезде. Бұл енді жаңа біз тілге тиек етіп отырған вагонның іші, бұл
вагонға қанша адам тиелген, мәселен, сол кезде осы жағына тоқталсаңыз. Бұл вагондарымызға 70-ке жуық азаматтарымыз сыйған болатын. Бұл вагон 2 ай көлемінде жүріп келді. Ішіне назар аударып қарасаңыздар, буржуйка пеші бар, әжетхананың қызметін атқаратын қуыс бар. Яғни мұнда әйел азаматтарымызға ешқандай жағдай жасалынбаған. 2 қабаттық ағаштан жасалған кереуеттер, және де мұнда 2 жағы торлары болған, 2 жағында. Мұнда әйелдеріміз сыймаса да шама шарқы келгенше бір-бірлерімен ығысып келген болады. Енді бұл жерде 2 ай деп отырсыз ғой. 2 ай енді осындай кішкентай вагонның ішінде және күн суықта өмір сүру оңай емес қой әрине. Жалпы вагонның ішіндегі тәртіп қалай болған, жалпы тамақ берілу жағы, осы вагонның ішіндегі жылуға қатысты айтып отырсыз мәселе. Яғни бұл кісілерді Алжир тұтқындарының, халық жауының әйелдеріне ешқандай аяушылық танытқан жоқ. Тоталитарлық жүйе қатаң түрде болды. Буржуйка пеші болғанмен көмір берілген жоқ бұл кісілерге. Қай Қазақстанға бара жатқандарын білді бұл кісілер. Ал шын мәнінде қай қалада, қай өңірде, қай облыста, қай ауылда, аудандарда кетіп бара жатқаны айтылған жоқ бұл кісілерге. Сол себепті де қатаң тәртіп қиын болған жағдайлары. Аяғы ауыр келіншек, емізулі балаларда қарындар ашып, суыққа тоңып өмірден жолда келе жатқан кезде өткен болатын. Толыққанды омырауларынан үстіне шықпағаннан кейін. Балалардан бөлек әйелдерден де қайтыс болғандар бар ма жол бойында жеткенше? Ондай деректер бар ма мәселен? Шын мәнінде үсіп қалған әйелдер бар, қатты тоңып, бірақ ауру сырқауменен осында келіп жеткендер бар. Бірақ қатты әйелдеріміз өліп ол жерде қалды деген ондай дерек жоқ. Және де балаларымыз енді кішкентай болғаннан кейін иммунитеті әлсіреп, тамақ толыққанды берілмегеннен кейін қайтыс болған балалар өте көп. Сол өзінің бауыр еті баласын жер қойнауына тастауға қимады. Қатаң түрде жер қойнауына тапсыртуға рұқсат берілді. Шын мәнінде ол кісілер бауыр еті баласын қай қалада, қай өңірде көміліп жатқаны анаға ең ауыр жататын жайттардың. Сонда жолда келе жатқан кезде балаларын бір тоқтаған бекеттерден жерлейді ғой сонда, Иә, жерлейді. Сол жерлерде жерлейді. Бірақ өкінішке орай ол жерге анасы қайтып келе ме, келмей ме, екіталай Құран бағыштала ма, бағышталмай ма беймәлім болатын. Өте қиын болған аналарға. Және де жылдың 4 мезгілінде әкеліп жатты бұл аналарымызды. Күз болсын, қыз болсын, жазда су бермейді ол кісілерге, шлангымен егінді суарғанда етіп, солай үстілерінен су шашатын. Яғни ешқандай жағдай жасалынған жоқ. Құдайдың қара суы да берілген жоқ толыққанды. Осы лагерде тұтқында болған әйелдердің ауыр еңбекке жегілгені шындық. Жалпы сол кезде, сол уақытта қандай жұмыстар атқарды, қандай шаруалармен айналысты ол кісілер? Алжир тұтқындары осында өздеріне барактар салды, мал баққан болатын үскірік аяз борандарда. Сонымен қатар егін шаруашылығымен айналысқан болатын, мықты агрономдарымыз болған осында. Қауын қарбызға дейін, жүзіміне дейін барлық көкөністің түрлері, ең көбі ол отан қурай, қарақат, құлпынай барлығы мол дәрежеде өскендігі соншалықты алдыңғы атау малинка деп аталған да сол себепті. Әрбір отырғызылған тал осы Алжир лагерінде, қазір де бізде талдар бар. Солардың барлығы Алжир тұтқындарымыздың, аналарымыздың өз қолдарымен отырғызылған. Сол талдарды ешқандай көмек болған жоқ. Ол кісілерге өз қолдарымен, мынандай нәзік жанды қолдарымен жерді қазып, және де күрек болған. Сол күрекпен жерді қазу арқылы қара жұмыспен айналысқан болатын. Және де қатаң тәртіппен алма бағы отырғызылған болатын. Онда айтып кетуге болады. Бұл осы ауылдың маңайында, Иә, осы ауылда. Осы Алжир лагерінде, мына өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай, шыршалар тұр ғой, сол шыршалардың ар жағында мұражайдан шыққан кезде сол бетте арғы жақтарында, бас жақтарында алманың бұрынғы сабақтары, бұтақтары әлі бар. Әлі күнге дейін, күні бүгінге дейін жеміс береді. Осындай кішкене алма болса да, көлемі кішкентай болса да жеміс береді алманың сабақтары, бұтақтары. Қара жұмыстардың бірі тігін цехы болған.
Ұлы Отан соғысындағы әскерлерге Ленинградтар мен Санкт-Петербургтан тапсырыстар көп ағылғандығы соншалықты өздеріне енді әртүрлі мемлекеттерден келді ғой ол кісілер. Жылы ауа райларынан қаңтар айына тап болған кезінде ең бастапқы алғашында өздеріне осындай жағы бір көйлекпен келген ғой, бір қабат көйлектермен. Сонда өздеріне бір қабат қалың киім тігіп, кейін Ұлы Отан соғысындағы әскерлерге әскери киімді жай ғана тігіп қана қоймай, сіздер Ұлы Отан соғысын жеңесіздер, ұтасыздар деген рухтандыратын, жігерлендіретін сөздерді де мына ішкі астарларына кестелеп те тігіп те жазып жіберген екен. Білдірмей, иә, білдірмей. 14 сағат бойы әрине бір ғана майшамның жарығымен. Әрине ол жұмыстың ауырлығы соншалықты ақталып шыққаннан кейін аналарымыз, алжыр тұтындарымыз көз көрулері нашарлап кеткен екен. Және де кесте деген үйірмеде болған, үлкен кесте үйірмесі. Сонда сол кесте дүниелері көрмелерден орында алған екен. Өздерінің жаңағы мынау кесте деген дүние адамның миы тынық кезінде өзінің адамның шығармашылығы болады. Соны кесте үлгісіне түсіргісі келеді. Сонда ең осында аналарымыз қатты қиналғандығымыз соншалықты дейді. Алжасып естіп алжып кететін әйелдер өте көп болған екен. Сонда осы кесте бізді аман алып қалғандай, бір үміт бергендей, жүрегімізге тыныштық бергендей болатын дейді аналарымыз. Бұл тігін цехтары бұл лагерь ашылғанша болған ба, әлде сол барақтың ішінде жаңадан ашылған ба? Жаңадан ашыла бастады. Барақтың ішінде болған, иә? Барақтың іштерінде тігін цехтары болды, тігін машинкасы болды, бұрынға үлкен, бір ғана майшамның жарығымен, және де ағаш цехтарда жұмыс жасалып жатқан болатын. Үлкей бұл кісілердің тегін жұмыс көзі болды ғой, бір сөзбен айтқанда. Еккен жеміс жидектері, қауын қарбыздар барлығы сыртқа, экспортқа шыға бастады. Бұл кісілердің жасаған жұмыстары Карлакқа қарағанда бірінші орында тұрды деп айтсақ болады. Лагердегі тәртіп қалай болған? Күнделікті? Лагердегі тәртіп қатаң тәртіп болды. Аналарымыз таң атпай ұйқысынан тұрғызады. 4-5-те таңғы 4-5-те тұрғызғаннан кейін жұмыс тәртібі ол кісілер топпен тізіліп, Жалаңаш көл маңына қамыс теру үшін және де мал бағу үшін егін шаруашылықтарына кететін болған. Сонда ол кісілер мен жұмыс жасамаймын, мен ол тірлікті істемеймін, талдарды екпеймін, мал бақпаймын деген сөз айтылған жоқ. Айтылған күннің өзінде мерзімдеріне мерзім қосатын болған. 3 жылдар 5 жылға айналды, 5 жылдар 8 жылға, 8 жылдар 10 жылға айналған болатын. Осындай ауыр жұмыстардан кейін ол кісілер шаршап шалдығып, түн қарайғанда барақтарға келіп, сөйлеуге шамалары болмай, қозғалуға шамалары болмай, үсіп қалған, шаршаған аналарымыз өте көп болған болатын, қатты қиналған. Енді мынау лагердегі жазалау түрлеріне тоқталып көрелікші. Қандай да бір себептермен жазаланады ғой? Қандай жаза түрлері болған мәселен? Жаңа сөз арасында енді жылға жыл қосуды айтып жатсыз, одан басқа? Осында Лидия Русланова Андреевна, Катюшаның бірінші орындаушысы, сол кісіге тағылған айып. Сен әншісің ғой, ән айтсайшы дегенде, бұл торда ән сайрамайды деген 2-3 сөз үшін тағы да Владимир түрмесіне айдап салған болатын әрі қарай. Осындай қатаң тәртіптер болған болатын. Ұрып-соғу екі бастан. Ұрып-соғу екі бастан. Аналарымызды соққыға жығу өте көп болды. Баласынан айыру сәті де, зорлық, зомбылық көрсету де. Жалпы ұзын саны осы лагерь ашылғаннан жабылғанға дейінгі аралықта қанша адам тұтқында болды осы жерде? Және қай жақтардан негізінен болды? Қай ұлт өкілдері деп жатқаным ғой? Мұнда ең алғашқы легі 1938 жылы 6 қаңтарда әкелінгенде Мәскеу түрмесінен, Бутырка түрмесінен 1600 әйел әкелінген болатын. Және де соның ішінде бізде тек қана қазақ апа-әжелеріміз емес, басқа өзге ұлт өкілдері 62 ұлт өкілі әкелінген болатын. Ол жаңа айтылып өткен Мәскеу, Ленинград, Кавказ, Орта Азия барлық мемлекеттерден әкелініп жатты. Соның ішінде тізбектелі тізімге тоқталатын болсақ, ұлттық құрам 62 ұлт өкілінен тұрады. Оның орыс ұлт өкілдері 4390 болған. Еврейлеріміз 855, 740 белорустар,
146-сы грузиндер, солай кете береді. Ең ішінде біздің қазақ ұлты апа-әжелерімізден 87-сі отырған, және де 20 шақтыдай белгісіз ұлттарда отырған болатын осында. Мына жерде ескерткіш белгілер тұр, әр елдің атынан қойылған. Бұл елдердің барлығы сол азаматтар тұтқында отырған елдер ғой? Иә, сол тұтқында болған елдердің елшіліктері. Елшіліктері біздің Қазақстан Республикасындағы әр ұлттың елшіліктері бар ғой. Венгрия ұлты, кәріс, кәрістер, беларустар, поляктар, барлық ұлт өкілдері, әзербайжандардың әйелдері, сол кісілерге тағзым ретінде осы ескерткіш белгілерін орнатқан болатын. Бұл жерде 12, қателеспесем. Иә, сан бойынша сол шамада. Сол шамада, иә. Бұл жерде әлі орнататындар бар ма? Хабарласатын елшіліктер, сондай бір ақпарат бар ма? Әлі орнатылмаған мәселен? Иә, орнатылмағандар да бар, болашақта болып жатады, орнатылады деген. Мәселен, орнатпаған елдер кімдер бар бұның ішінде? Орнатылмаған елдердің ішінде ол орыс ұлт өкілдері. Ресей, иә? Ресей. Орыс ұлт өкілдерінің осында алжир тұтқындары әйелдері 8 мыңға жуық деп айтсақ, сол 8 мыңға жуықтың, яғни жартысынан көбі 4,5-нан 4400-ге орыс ұлт өкілдері болды. Сол кісілерге арнап әлі күнге дейін осындай ескерткіш, әйелдеріне тағзым ретінде ескерткіш белгілері орнатылған жоқ. Біз енді қазір мына Алжир мұражайының ғимаратының ішінде тұрмыз ғой. Жалпы осы жерде мұражайдың қандай бөлігі деп айтуға болады? Мұражайдың, яғни екінші қабат Алжир залы деп аталады. Яғни бірінші қабат бізде Алаш залы деп аталады. Бірыңғай Қазақстан тарихынан бастау алады. Екінші қабат бірыңғай Алжир тұтқындары туралы тарихына шолу жасалынады. Яғни сол кісілер туралы экспозициямызда арналған, сол кісілерге арналған фотосуреттер, құжаттар, ақталу анықтамалары, тұтқындау анкеталары, көшірмелері, көшірмелері, түпнұсқалары бар әрине бізде. Ол сол Алжир тұтқындарының, яғни қазіргі таңда өздері өмірде жоқ, өмірден озып кетті. Ол кісілердің ұрпақтары, яғни біздің Алжир мемориалды мұражай кешенінің қорына құнды жәдігер ретінде табыстаған болатын. Жеке заттарын өздерінің ұстанған, тұтынған, қолданған, киім-кешек болсын, ұстанған саяғы болсын, тігін машинкалары, басқа да тағы жеке заттар экспозициямыздан орын алыпты. Яғни сол кезде тұтқында болған әйелдерге қатысты бүткіл құжаттар табылған, жеке заттар барлығы осы ғимараттың ішіне қойылған дейсіз ғой? Иә, осы ғимараттың ішіне қойылған. Оның барлығы 1953 жылы Сталин өледі ғой. Сталин өлгеннен кейін лагер толыққанды жабыла қоймайды бірден. 1-2 жыл Алжир тұтқындары, яғни жалдамалы жұмысшы ретінде жұмысқа орналасып, картоп терсе де, бір шелек құлпынай терсе де, яғни өмір сүру керек болды. Осында жалдамалы дегенде қалай, мәселен, оларға айлық төленетін болған ба 53 жылдан кейін? Яғни азық түлікпен қамтамасыз етіп отырған болатын Алжир тұтқындарын. Яғни балаларын қамтамасыз ету керек болды, азық түлікпен бағу керек болды деген сияқты. Осында толығымен жабыла қойған жоқ, бірақ Сталин өлгеннен кейін тоталитарлық жүйе, ату, қинау, қанау, зорлық-зомбылықтар барлығы тоқтатылған болатын. Ал енді мынау жеке деректерді айтып қалдыңыз ғой, әлі күнге дейін әкеліп жатқандар бар ма? Артындағы ұрпақтарының сіздерге тапсырып жатқан? Әрине. Күні бүгінге дейін табылып жатыр Алжир тұтқындары. Бізде енді сенбі-жексенбі, тек қана дүйсенбі ғана демалыс, бізде мұражайда қалған күндері жұмыс жасаймыз. Сол кездерде құрметті қонақтар келеді, шетелдіктер келеді, қарапайым қазақстандықтар болсын, әр ұлт өкілдері де келеді. Сонда экскурсия соңында бізге айтады, атамның атасы, яғни баба аталарымыз ат ұрзасына кесілген, сол кісінің жары, әжеміз осында отырған деп естідік кішкентай кезімізде.
яғни сол кісінің аты жөндері бар қолдарында. Бізде «Өзін салжыры» деген яғни кітап бар. Сол кітаптан аты жөні яғни толық қатесі жазылған болса, алфавит бойынша біз қарап іздеп шығамыз, яғни ол кісілерді іздейді. Кітаптан қарайсыздар? Иә, кітаптан «Өзін салжыры» деген, яғни сол кітаптан әрине табылатын болса, нұр үстіне нұр, ол кісілер де қуанады, біз де қуанамыз. Әрі қарай мұрағатпен жұмыс жасау жұмыстары жүргізіледі. Яғни қай өңірдің тумасы, яғни сол жағы мұрағаттар яғни жайдан жай бермейді кісілерге, өзінің ұрпақтарына береді. Және де біз мұражайлар, қызметкерлер іс-сапарлармен зерттеу жұмыстары арқылы жұмыстар жүргізіледі. Соның аясында яғни құжаттар табылады, түпнұсқа құжаттар. Ал енді осы мұражай қорына соңғы келіп қосылған қандай бір деректі, құжатты жаңадан айта аласыз? Осы жақында ғана болған мәселен. 2023-2024 жылдар аралығында Алматыда зерттеу жұмыстары жүргізілген болатын іс-сапар бойынша. Онда да құнды мәліметтер табылды, Алжир тұтқындарына байланысты. Солардың қатарында Кондрат Райс, ол осында немісше атауы, ол кісінің аты жөні Николай деп аталған. Ол кісі осында Карлакта дүниеге келген. 1946 жылы 28 сәуірде. Дүниеге келген бала, иә? Осында дүниеге келген бала. Және де осының қатарында тағы да осы Алжир лагерінде дүниеге келген 1938 жылы 12 қазанда Георгий Каретников деген кісі. Осында ең алғашқы туылған нәрестелердің қатарына да жатады. Арадан 77 жыл өткеннен кейін Георгий Каретников қызы 26 жасар қызы Дашаменен осында Алжир мемориалды мұражай кешеніне келеді. Бұрынғы өзінің жақсы өтпеген балалық шағыма оралып жатырмын дейді, есіме түсіп жатыр, және де анамның осында мерзім өтеген жеріне дейді. Осында орыс тілінде экскурсия жүргізілді. Соңында өз естеліктермен бөліскен болатын ол кісі. Есінде қалғандар бар ма екен? Бар, әрине бар. Қандай да бір қызықты немесе аянышты адамның бір жүрегін тербейтін естеліктер айтылды ма? Әрине ол кісілер осында, ол кісінің анасы Ольга Гальперина, 1905 жылы Киев қаласының тумасы, ұлты еврей. Осында 8 жыл бас бостандығынан айырылып келеді. Бутырка түрмесінен ең бірінші ер азаматының лауазымымен тұтқынға алынады. Бірақ ол кісі тұтқынға алынбас бұрын екінші ер азаматымен отбасын құрып жатқан болатын ол кісі. Тұтқындалғаннан кейін аяғы ауыр екенін білген жоқ ол кісі. Осында Алжир лагеріне келіп түскенде іші шыға бастады. Екінші ер азаматына хат жазған болатын ол кісі. Құтқара көр деп. Яғни Георгий Каретниковтың әкесі Николай, яғни Георгиевичке мамандығы ол кісінің мәдениет министрлігінің қызметкері болған лауазымы. Хат жазған кезінде балаң болады болашақта, мені де құтқар бұндай жағы зұлмат оқиғадан деп жатқанда ер азаматы яғни бас тартады ол кісіден. Баладан да, жарынан да. Өзінің өмірінен қорыққан болып тұр ғой. Иә, өзінің лауазымына байланысты қорыққан болу керек. Сол себепті ол кісі осында 8 жыл мерзімін әрі қарай өтеп жүреді. Баласы дүниеге келеді. Мұнда балалар барағы болған. Аналарымыз алжұртындары өздері салған болатын осында. Сол балалар барағында өмір сүрдік дейді. Жаңа кісі айтады. Георгий Каретников. Осында тікенек темірторлармен қоршалған, биік қашып кете алмайсың, шыға да алмайсың. Теміртордың ар жағында көкінәр, қызғалтақтар, жусандар өте көп өсетін, солардың иістеріне мұрындарымызға келетін дейді. Қызығатынбыз, шыққымыз келеді. Бірақ сендер әлі тәуелдісіңдер деп, яғни қатты сөздер айтылған болатын. Балалар шығармайды? Иә, балалар шығармайды. Барлығы бір жерде болып жатыр. Аналардың барағы және де балалардың барағы, бірақ алшақ ұстады. Емізу уақыты болады, аппарат алып келетін болған. 3 жасқа толысымен, осында 3 жасқа дейін ғана ұстаған балаларды 3 жасқа толысымен Сакаров балаларына әкетіп жатты. Аналарына қолдарынан жұлып алып. Яғни сен балаңды бересің бе деп айтқан жоқ, ол кісілердің қолдарынан жұлып алып кетіп жатты. Сонда Георгий Каретников атамыздың айтқаны, балалар барағы болды деді. Ішінде кереуеттер ағаштан жасалған. Ешқандай жағдай жасалмаған, өте суық, іші дейді, таң атпай баламыз ғой дейді, ұйықтағымыз келеді дейді. Сонда таң атпай тұрғызып, ботқана келеді дейді. Жылдар өтіп жатыр, айлар өтіп жатыр, бірақ өзгеріп жатыр, бірақ тамақтың түрі өзгермейді дейді. Сол бір ботқа, бір ожаулық ботқа
сонда оны жегіміз келмейді дейді. Оның адам түгілі мал да жей алмайтын дейді. Таң атысымен тұрғызады дейді, ұйықтағымыз келеді, шығып кетеміз дейді далаға. Сонда қыс уақыты дейді, жаңағы тікенек темірторлар қармен жамылып күреліп қалған. Ойнағымыз келеді, бала болып жүгіріп ойнап жатқанда жаңағы тікенек темірторлар денелеріне тиіп кетеді екен. Сонда іліп жыртып, ары қарай денелері жарақаттанып, қан дарағып жылайтын болған. Біз неге бұндай тәуелдіміз, біздің не кінәміз бар? Анамыздың да, яғни әкеміздің де кінәміз болған жоқ қой. Анамыз қайда, әкеміз қайда деп ол кезде білмеген екен. Балалар үйінде болсын, осы лагерлерде болсын, балаларға ешқандай ана, әке, үй деген сөз мүлдем айтылмайтын да болған. Сонда балалар жаңағы суретті салыңдар деген кезінде дейді, ол кісі айтып жатыр, корпустарды, яғни барактарды салатынбыз дейді. Нөмірі 2-ші корпус, нөмірі 3-ші корпус деген сияқты барактардың саны, балалар барағының. Аналарымызға хаттар жазу мүмкіндігі де болды. Сол кезде аналарымызға хаттарды жазып жатқан болатын басқа балалар дейді. Яғни өзінің анасы осында Алжир лагерінде болды ғой, өзі де осында Алжир лагерінде болды. Анасының мамандығы, яғни музыкант, пианистка болған. Ол кісі мерзім өтеп жүрген кезінде осы Алжир лагерінің НКВД күзетшісінің басшысының балаларына сабақ берген екен, пианинодан. Бұл кісі. Яғни әрине баласы 3 жасқа жақындап келе жатқан кезінде басшылыққа кіреді де айтады, мен сабақ беруімді тоқтатамын дейді. Жаңағы Георгий Каретников анасымен осында 8 жасқа дейін болады. Қасында болған, алып қалады. Қасында болғанда баракта болады. Өте аянышты тағдыр. Енді балалардың енден тай басып тілі шыға бастаған кезде лексиконды әке, ана деген сөздің болмаудың өзі бұның барлығы енді сол кісінің естеліктері ғой. Енді жалпы мына Алжирге қатысты шындық, ақиқат біздің қоғамда қай кезден бастап ашыла бастады, қай кезден бастап зерттелді, өйткені мұның барлығы құпия ұсталғаны рас қой енді. Бұл 1956 жылы қоғам қайраткерлеріміз, мемлекет қайраткерлеріміз ақталады толықтай. Яғни ол кісілерге ақталғандығы туралы жарлықтар шыққан болатын, сол кісілер туралы. Және де ол кісілерге өтемақы моральдық түрде төленген жайлы жарлықтар бар. 56 жылдан бастап ол кісілер толыққанды ақталды, әкелері ақтала бастады. Ол енді барлығы бірдей емес қой? Барлығы бірдей емес. Онда қоғам қайраткерлеріміздің, ақын жазушыларымыздың бір қатар. Бейімбет Майлин, Сәкен Сейфуллин, Тұрар Рысқұлов, айта берсе өте көп. Ал енді біздің қоғамда нақты ашық деректердің көпшілікке жетуі, осы мұражайдың алғашқы қалануы деген сияқты іргетасы. 53 жылы Сталин өлгеннен кейін толыққанды жабыла қойған жоқ. 2 жылдай жұмыс жасады жалдамалы жұмыс ретінде. Толыққанды бұл жерде ешқандай Алжир лагері болмаған іспеттес, таптаза күйінде барлық барактарды қиратып, 4 күзет мұнарасы болған, жаңағы тікенек темірторлармен қоршалған үлкен ауқымды жер болған. Енді 8 мыңға жуық азаматтарымыз отырды ғой. Сол себепті барлығы ешқандай лагер болмағандай, зұлмат оқиға болмағандай етіп, теп-тегіс етіп, барлығын қиратып, таптаза етіп кеткен болатын. Бірақ мынау көз демекші, тірі көз ақиқатты көрушілер бар ғой, айтушылар бар. Сол сияқты осында Алжир лагерінде жабылғаннан кейін осында тұтқындар тұрған болатын. Күзетшілер, тұтқындар, алжир тұтқындары тұрған. Онда көп емес енді. Осы маңайдағы ауылда, осы ауылда 2-3 ғана тұрған болатын. Ол кісілер аузын ашып айтуға қорықты. Бір сөзбен айтқанда мүлдем айтпады соңына дейін. Осында құс фабрикасының негізін қалаушы алғашқы Шарф Иван Иванович деген кісі. Ол кісінің ұлты неміс, өзінің әке-шесі де саяси қуғын-сүргінге ұшыраған екен. Осы лагерде отырған ба? Жоқ, саяси қуғын-сүргінге жалпылама. Бұл лагерге қатысы жоқ? Ула, Карлак, барлық жерде. Ол кісіге Стефашин деген журналист келіп, Шарф Иван Ивановичқа айтқаны да болған. Бұл қай жылдар? Ол 1989 жылдар. КСР тарауға, құлауға жақын қалған уақыт қой. 90 жылдар егемендігімізді енді алайын деп жатқан кезімізде. Стефашин деген журналист мақала жариялайды. Осы Ақмола ауылы, яғни Малиновка,
сүйектерден құралған, бұрынғы атау Малиновка деп аталған, сүйектерден құралған Алжир лагері болған деп мақала жазады. Сол мақаладан бұл кісілер құлақ қағыс көреді, көзбен көреді, естеді. Стефашин деген журналист солай жариялаған болатын. Ол кісі білді ғой, осында Алжир лагері бар екенін, бірақ одан алдыңғы жылдары айтуға қорыққан болатын. Сол себепті де осы Стефашин журналисттің айтуы бойынша қазба жұмыстар жүргізіледі. Бізде Жалаңаш көл бар, яғни осы Жалаңаш көл маңында трактормен жерді қазып жатқан кезінде көп сүйектер табылған екен. Шарф Иван Иванович көбінесе сенген жоқ, бұл жерде орны жоқ қой, қайда, мұнаралар қайда, ғимараттар қайда, яғни барактар қайда, мұнаралар қайда. Сонда көзін жеткізгендей етіп, сол Алжир лагерінің көлі, Жалаңаш көл маңына қазу жұмыстар жүргізілген кезінде көп бас сүйектер шыққан. Ол бас сүйектерді зерттеуге жіберген кезінде ер азаматтарға емес, әйел азаматтарға емес, бірыңғай аналарымыздың бас сүйектері болған екен. Бірыңғай. Әйелдердің? Әйелдердің, Алжир құндарын. Арнайы көмілмеген, өкінішке орай, үстіне әйел азаматтарымыз 3 жыл бас бостандығынан айырылса, 3 жылға жетпей, сол 1 жылында қайтыс болып кетті. Жұмыстың ауырлығына байланысты, осында қатты қиналған болатын, аурулары асқынған болатын. Сол себепті әйелдеріміз өліп жатқан кезінде аяушылық танытқан жоқ, ол кісілерге үстіне көмілмей жатты. Құрттап кетсе де, шіріп кетсе де, көмілмей жатты. Көктем шығысымен үлкен ғып, орғып қазып, атсыз жөнсіз үстіне әйелдерімізді, яғни тастап, жай ғана құммен көме салды. Расында да барлығы нөмірмен белгіленген адамдардың. Қайтыс болғанда да сол нөмір бойынша ғана зерлейді, аты жөні жазылмайды, айтылмайды деген деректер бар. Мүлдем жазылмаған. Кімнің өлгені, кім көмілгені белгісіз. Белгісіз. Аты жөндермен атамай, 1235-2235 нөмірлермен атап, тек қана сол қандай бір бұзақылық жағдай жасап қойса да, қарсылық танытып жатса да, сөз қайтарып жатса да, сөз бостандығы болған жоқ, сол кезде нөмірлермен анықтайтын болған. Ал енді кейін осы ақиқат ашылғаннан кейін, осы енді мына мұражай тұрғызылды, кейін жалпы осы қайтыс болған адамдардың тізімі нақтыланды ма? Ол туралы дерек бар ма? Нақтыланғанда бізде әлі нақты тізім жоқ. Біз экскурсия барысында айтқанның өзінде де 8.000-ға жуық азаматтарымыз отырды деп айтамыз. 8.600, 8.500 деп өкінішке орай айта алмаймыз. Күні бүгінге дейін табылып жатыр, зерттеліп жатыр Алжир тұтқындары. Ал жаңағы Жалаңаш көл маңында жерленген жері деп белгіленді ғой. Оған дейін ешқандай белгі ештеме болған жоқ, қу дала болды. Сонда шамамен дейді осында Алжир лагерінде нақты толық емес, нақты емес саны шамамен дейді 600-ге жуық азаматтарымыз мерзіміне дейін қайтыс болған. Осы ашылғаннан жабылғанға дейінгі аралықта, иә? Әрине. Енді қайтыс болған нақты осы жабылғанға дейінгі аралықта. Ал ақталып шыққаннан кейін енді барлығы толықтай қайтыс болды. Енді қазір тірі ешқандай Алжир тұтқыны қалған жоқ. Қазір енді сол аналарымыздың қалған тірі көзі жоқ ешкімнің? Тірі көздер тек қана бірен саран бар. Ол Тодор Тодорович Кляшторный, Беларусьтың ақыны, Жара Янина Михайловна Германович, осында мерзімін өтеген. Ол кісі келгенде 4 айлық қызымен келген болатын. Майя Кляшторная. Яғни ол кісі қазір тірі, қызы. Сол қызы тірі, иә? Тірі. Беларусияда Минск қаласында тұрады. Қателеспесем 87-де. Ол кісі 87-ге келіп қалды. Рахиль Пицецкая, дыбыссыз киноның актрисасы, осында 3 ай ғана мерзімде болған. Жанында баласымен келді. Азарий Плицецкий 8 айлық болған ол бала. 3 ай ғана уақыт болды. Жаңа мен айтып өткендей Юрий Каретников деген бала бар ғой. Сол кісі 8 жасқа дейін болған осында. Жаңа кейін табылған, иә? Иә, кейін табылған, 8 жасқа дейін болған. Сол кісі бір баракта өмір сүрдік дейді. Сонда Азарий Плицецкийді білем. Тағы да балалар болды өте көп, бірақ ол балаларды онша танымайтынмын дейді. Сонда Азарий Плицецкий болды. 3 айдан кейін анасымен Шымкент қаласына жер аудартып кетті. Сол кісі қазір Швейцарияда Лозанья қаласында тұрады. Сол енді тұтқында болған әйелдердің балалары осы барактарда болған, осы жерде болған. Иә, әрине. Олардың ішінде келіп тұратындар бар ғой,
Иә, ол кісілер 2010 жылы келді. Үлкен жаңағы еске алу кеші болған болатын бізде. Ең алғашқы келе жатқан сәт екен осы Қазақстанға 2010 жылы. Азарий Плицецкий мен Майя Кляшторная. Сонда келген кезінде осы Ақмол ауылына, бұрынғы яғни Алжир лагеріне, Жалаңашкөл маңында ол кісілер келген бетте шөп бар емес пе, жусан, соны қолдарына алып искелеген болатын. Яғни искелеген кезінде сол бұрынғы өздерінің балалық шағы осы Алжир лагері естеріне түскен болатын. Дәл осындай ис болатын дейді. Сонда Азарий Плицецкийдің айтқан сөзі бар. Ол кісілер басқа сөздер естпеген ғой, осында зазону, яғни Тікенек Теміртордың ар жағында деген сөздер, барак деген сөздер, сондай сөздер ескеннен кейін, осында дейді ең алғашқы сөзім емес, енді бұлай ең көп айтатын сөзім зазону деп айтқан екен ол кісі. Ана көкнарларды көрген, қызғалтақтар, соған барғысы келген ғой, шыққысы келген. Сонда сол сөзді қайталай беретінмін дейді. Осында. Және де Майя Тодоровна Кляшторная апамыздың да өте сондай тебірентетін естеліктері бар. Осында келген бетте 2010 жылы бізде жұмыс жасап жатқан Жақсыбаева Райса Рамазан апайымыз бар. Сол кісі айтқанда, яғни келіп қарсы алды, ол кісілерді күтіп алды. Жаңа қонақ үйде нандар өте көп қой, енді нан көп. Сонда Майя Кляшторная апамыз біздің Райса Рамазанның айтқан сөзі бар. Нанды дейді беріп жатыр да, Райса Рамазанға, осы нанды ма жартысын сен ал дейді. Неге деп сұрап жатыр ғой, яғни осы нанның қадірін түсіну керек. Бұл нан қатып қалса да дейді, мен осы нанды сөмкеме, болмаса халатыма, яғни қалтама, қалтасы бар көйлекке салып жүрем дейді. Неге деп сұраған кезінде, үнемі осы Алжир лагерінде қарным аш болатын дейді. Балалардың барлығының қарындары, аналарымыз болсын, қиын жағдайда болдық, қарнымыз ешқашан тоймаған дейді. Сонда аштық балалардың барлығына санасына сіңдіріп қойған болатын. Тоталитарлық жүйе өте қатты әсер еткен болатын. Енді бұл жерде қазақ зиялыларының сол кезде қуғын сүргінге ұшыраған, атылған, қамалған жарларда отырғаны белгілі. Енді солардың ішінде кімдердің жарлары болды осы Алжирде отырған, тұтқында болған, ауыр азап тартқан? Ақын жазушыларымыздың бірі Бейімбет Майлиннің жары Гүлжамал Майлин апамыз осында Алматы қаласынан түрмесінен айдап әкелінген болатын. Ол кісі 5 бірдей баласын тәрбиелеп отқан аналарымыздың бірі болған. Үлкен ұлы Әукен фронтқа кетіп қайтып оралмады. Еділ Рәзия мерекесі Семей балаларында тәрбиеленген, Гүлсімі кішкентай Асакаров балаларында тәрбиеленген. Осы кісі 5 жыл бас бостандығынан айырылады. Осында 4 жылын өтеп, 1 жылын Қарағандыда өтеген. 4 жыл бойы осы лагерде болған? Иә, осы лагерде. Ол кісі мал баққан болатын осында. Әрине, осында мал бақты, боранды күндері әдейі бақтыртатын болған, үскірік аяздарда бақтыртатын болған. Сонда Гүлжамал Майлин апамыз малынан, елу бас қойынан адасып қалады. Адасып қалған кезде енді боранды күн адамның өзі де адасып қалады ғой. Сол себепті яғни күзетшіге келіп айтқан кезінде мен малдарынан адасып қалдым дейді. Сен сол малдарды түгел әкелмесең, мерзіміңе мерзім қосамыз, және де балалардың көзін жоямыз деген болатын. Сондай ауыр сөздер айтылғаннан кейін ол кісі үсіп қалған, тоңып қалған, шаршаған апамыз. Сонда артқа шегінерге жол жоқ, іздеп қайта жолға түсіп Киров ауданына дейін адасып кеткен болатын. Сонда Киров ауданына адасып кеткенде қазақтың үйлеріміз бар ғой, ауылдар болған. Сол үйлердің есігін қаққан кезінде ауыл ақсақалдары, апа-әжелеріміз есікті ашады. Мән-жайдың барлығын бұл кісі... Жақын ауылы ма Киров деген кезіндегі? Осы жерге. Сонда бұл кісі
мән жайдың барлығын түсіндіреді, кімнің жар екенін, қандай қаулымен отырғанын барлығын айтып түсіндіргеннен кейін Бейімбет Майлиннің жарымын, 5 жыл бас бостандығынан айырылғанмын, осында ешқандай кінәміз болған жоқ, мал бағып жүріп малымнан адасып қалдым дейді. Және ауыл ақсақалдары кіргізіп жаңағы ыстық шай береді, нанымен бөлісіп тамағын бергеннен кейін, яғни сіз уайымдамаңыз, қазір біз малдарыңызды табуға, яғни септігіміз тигіземіз, тез арада табамыз дейді. Сонда ауыл ақсақалдары ақылдасып малын табуға бел буады. Яғни малын іздеп жатқан кезінде ана ауылға кіретін не болады ғой, кіре берсе талдар, бұтақтар болады ғой, соған үйіліп тұрған болған екен малдары. Сонда тез арада тауып, түгел малдары табылып, қазақтың екі ер азаматын жіберіп, осы алжыр лагеріне малдарын аман әкелген екен. Сонда аман балалары қалған болады. Ал тағы өзге кімдердің жарлары болды бұл жерде? Мұнда Тұрар Рысқұлов, Халқым кеңесінің төрағасының орынбасарлық қызметін атқарған, сол кісінің жары Айза Рысқұлова, мұнда 8 жыл бас бостандығынан айырылды, Бутырка түрмесіне әкелінген болатын. Анасы Айза Рысқұлованың Арифа Есенғұлова апамыз да осында 8 жыл бас бостандығынан айырылды. Тұрар Рысқұловтың тыңшысы ретінде тұтқынға алынған. Яғни қандай жалған айыпты көрдіңіздер, ол енесі баласына, күйеу баласына тыңшы ретінде болған деген. Арифа Есенғұлова анамыз ұлты татар, осында ақталуына бірнеше күн қалғанда миына қан құйылып өмірден озып кетті. Яғни сол күйі бостандықты көрмей кетті. Ал Айза Рысқұлова апамыз малдәрігер болған, білікті. Осында келген кезінде бұл кісі айлық қызы болған, Рида апамыз, ол кісі 3 жасқа толысымен Асакаров балаларын алып кетті. Ал үлкен қызы Сәуле Рысқұлова апамыз болған болатын. Ол кісіден сұрап жатқан жоқ, маған балаңды бересің бе деп, бірден Одесса қаласындағы яғни Дубки селосында балалар үйінде тәрбиеленген деседі. Кейбір деректерде жаңағы Украина балаларын алып кетті деп жатады. Яғни сұрап отырған жоқ. Бұл кісі осында алжыр лагерінде мерзім өтеп жүрген кезінде Айза Рысқұлова апамыз, аналарымыз өте қатты қиналды ғой осында. Қиналды, бір үзім нанды, азар болды, нанның қиқымы азар болды, толыққанды тамақ жемейтін, үнемі аш жүретін. Сонда мен дейді алжыр тұтқындарына малдарды, ауру малдарды, еттерін, жемейтін еттерін тығып алып қалып дейді, аналарымызға беретін дейді. Солай аман қалғандары бар дейді. Яғни ол өте қиын, ауру мал болатын болса, одан кейін ол жемейтін еттерін берген болса, сонда аналарымыз сондай жеуге мүмкін емес нәрселерді жеген болатын осында, тірі қалу үшін балаларына. Тағы енді өзге қазақ зиялыларының әйелдері, Рысқұловтың үйіндегі анамызды айтып өттік, Тұрар Рысқұловтың, Бейімбет Майлиннің жарын айтып өттік. Сейтқали Меңгешевтің жары Разия Меңгешева апайымызда отырған болатын. Жанайдар Садуақасовтың жары Елизавета Садуақасова 8 жыл бас бостандығынан айырылған. Сұлтанбек Қожановтың жары Гүләндам Қожанова апаларымыз. Барлығы дерлік осындай ауыр жұмыстар жасау арқылы мерзімдерін өтеген болатын. Солардың қатарында айта кететін болсақ, Дамеш Жүргенов апайымыз, қазақ ССР-ның мықты дәрігерлерінің Темірбек Жүргеновтың жары, қоғам қайраткерінің жары, Дамеш Жүргенов апайымыз осында 8 жыл бас бостандығынан айырылды. 3 жылын осында өтесе, 5 жылын Печорлакта өтеген болатын. Мықты дәрігерлердің бірі болған, осында өзі талпынып, тырысып, әйелдерге арналған емхана да ашқысы келді. Шын мәнінде бір халыққа тиер пайдасы, аналарымызға тиер пайдасы нәрсе ашқысы келді, бірақ ондай ешқандай ашу мүлдем болған жоқ. Сәкен Сейфуллиннің жары осында болған дейді, осы рас па? Ол кейбір деректерде айтылады, ал шын мәнінде ол кісі отырған жоқ алжыр лагерінде. Ол отырғандығы туралы дәл осындай ақталу анықтамалары, тұтқындау анкеталары жоқ. Яғни біз алжыр тұтқындарын тек қана құжаттармен ғана айта аламыз. Дәлел ретінде ол кісілер отырды деп. Ал шын мәнінде ол кісі этаппен өткен болу керек. Шын мәнінде ол кісі Аян деген ұлы болды. Пойызда келе жатқан кезінде, вагонда келе жатқан кезінде баласы қатты ауырып, жол жөнекей қайтыс болады.
қайтыс болған кезінде қатты жылаған болатын, уайымдаған болатын. Баламнан да, ер азаматымнан да, Сәкен Сейфуллиннен де және баламнан да айырылып қалдым деп қатты қиналып кеткен болатын. Шын мәнінде ол кісі туралы лагерьде отырғандығы туралы дерек бізде жоқ. Ондай дерек жоқ, Иә, әрине. Осында атақты қоғам қайраткерлері, мемлекет қайраткерлері Усмағұл Қазбековтың жары, бұл кісі Мағрипа Қазбекова, Қазақ институтының жер шаруашылық тұтқын өндіру кафедрасының меңгерушісі қызметін атқарған. Бұл кісі мамандығы медбике болған. Осында мерзім өтеп жүрген кезінде бұл кісіге жоғарғы жақтан ұсыныс түседі. Балқашта мерзім өтеуге, яғни Балқаш қаласында жапон әскерлеріне көп көмегін тигізу үшін. Сол кезде кеткен кезінде жанында қызын да алып кетеді. Қатты қуанады, әрине, қызы баласы жанында болғандықтан. Сонда таянбай көп еңбегін жасады, қызметін көрсетті. Ақталып шыққаннан кейін де бұл кісі енді мамандығы бұл кісінің дәрігер болған, өзінің қызының да мамандықтары бала дәрігерлері. Бұл кісілердің ақталып шыққаннан кейінгі тағдыры қалай өрбеді? Бақылауда болған шығар, одан кейін де? Ақталып шықты. Бұл кісі ақталып шыққаннан кейін көпке дейін аналарымыз халық жауының әйелі деген түбіртек қағаз алғаннан кейін төлқұжаттары болған жоқ, жұмысқа алынбады. Көпке дейін алынбады, бірақ кейін толық ақталып шықты дедім ғой, 1956 жылдары ақтала бастады. Ер азаматтары, ақын жазушыларымыз. Содан кейін бұл кісілер жұмысқа жайлап орналаса бастады. Өз қыздарына айтатыны бір несін, жүгін, киім-кешегін түйіншек қып дайындап қояды екен. Үйге бір кісі келген кезінде дейді, сұраусыз қағып жатса, басқа бір бөтен кісі келетін білмей қалып, басқа бір кісі қағып жатса, қазір мен алып кетеді деп ойлайды екен. Үрей қосында? Иә, үрей, қорқыныш үрей. Қалмайды соңынан. Өмірінің соңына дейін сол қорқыныш үреймен өмір сүріп кетті бұл кісі. Демек, Алжирде тұтқында болған аналарымыздың тағдырындағы сәл болса да өзгеріс 1956 жылдан кейін басталды дейсіз ғой? Иә, 1956 жылы. Оған дейін аузын ашып айтқан жоқ. Бұл қорқытты ол кісілерді. Түсінікті. Енді жоғарыда сөз арасында мынау осы мұражайдағы жеке заттар туралы айтып қалдыңыз ғой. Осында тұтқында болған аналарымыздың кімдердің жеке заты бұл жерде сақталған, алғаш кімдік әкелінді осы мұражайға, сол жағына бір тоқталып өтсеңіз. Мұнда Мағрипа Қазбекова апамыздың жеке заттары, медицина саласында жұмыс жасағаннан кейін осындай жаңағы мүсіндер, Дамеш Жүргенов апайымыздың яғни ұстанған кеселері, ұстанған, яғни Галина Серебрякова Иосифовна деген ұлты еврей, бұл кісі жазушы болған, белгілі мемлекет және партия қайраткері болған. Серебряковтың жұбайы, сол кісінің Смерч деген кітаптары өздері жазған. Тағы айта кететін болсақ, мұнда Гүландам Қожанова апамыздың, Сұлтанбек Қожановтың жары, сол кісінің көйлегі, камзолы ұстанған, тұтынған жеке заттар. Өзінің жеке заты киген. Өздерінің ұстанған, тұтынған. Мұнда қазақ апа-әжелерімізден басқа алжир тұтқындары болды, басқа ұлт өкілдері болды, 62 ұлт өкілі. Солардың қатарында Мариям Лазаревна Ансыз, ұлты еврей. Осында ақталып шыққаннан кейін мұражай қорына немересі Татьяна Шевченко Алжир лагерінде жасаған тұтқындар жасаған кесте үлгілер түпнұсқа альбомын мұражай қорына табыстайды. Бұл альбом сонда 1940 жылдарға тиесілі жобамен? Иә, ақталып шыққаннан кейінгі, жобамен солай. Ақталып шыққаннан кейінгі бұл түпнұсқа алжир тұтқындарының өз қолдарымен жасаған. Және де осы Мариям Лазаревна Ансыстың өзінің көз көру бойынша, жоба болжам бойынша алжир лагерінің планын табыстаған болатын. Осы Алжир мемориалды мұражай кешенінің қорына. Бұл жалпы Алжирдің қай жерде не орналасты? Иә. Барақтар қай жерде орналасты? Әкімшілік қай жерде деген сияқты? Мал бағу шаруашылығы қай жерде орналасты? Және де егін шаруашылығы қай жерде орналасты? Барлығы тізбектеліп көрсетілген. Осы кісінің айту бойынша жасалған карта? Осы кісінің айту бойынша жасалған жоспар.
сөз арасында айтып жатырмыз ғой, мына тұрған барак бұл үлгісі, сол кездегі, сол заманның, үлгісі. Кейін жасалған. Жалпы осы аналарымыздың, әйелдердің тұтқында болған осы барактарда тұрған айтылады, және оны өз қолдарымен тұрғызғаны айтылады. Енді сол заманды көз алдымызға елестетіп көрелікші. Яғни мұнда Алжир тұтқындары ең бірінші легі келген кезінде 1938 жыл 6 қаңтарда ол кісілер қайда келгенін білмей жаңағы есінен танады. Ол кісілер екі қабат, жаңағы екі барақ қана болады, буржуйка пеші бар. Әрбір барақтың сыйымдылығы 300 әйелге тарта. Оның әйелдер ішіне кіріп қараған кезде емізулі балалар бар, аяғы ауыр келіншектер бар. Келген бетте іші салқын, ызғар болатын қаңтар айында, өте ызғар. Буржуйка пеші болғанмен ол кісілерге аяушылық танытқан жоқ, көмір берген жоқ. Өздері әйелдеріміз жаңағы барақтарды жылыту үшін мұзды көлге, жалаңаш көліміз бар, сол көлге, көлдің маңайында қамыс шөп өсетін болған. Сол қамыс шөпті белінен, санынан келетін жаңағы мұзды қарлы суларға бірнеше рет кіріп, қамысты, қаншама бау қамысты теріп алып келіп, осы барактарды жылытқан болатын. Ол барак жылытқанменен жылу сақталынбайды, айтарлықтай қатты жылы болмаған, яғни үздіксіз жағып отыру керек болды. Қамысты үздіксіз теріп отыру керек болды аналарымыз. Қыс уақытында 6-7 градустан аспайтын іші. Ішіндегі жылулығы, қатты суық болған іші. Ешқандай жағдай жасалынбаған. Әйелдеріміз бірінші келген легінің өзі 3 жыл бас бостандығынан айырылса, соның 1 жылында денсаулығына сыр беріп, өмірден қоштасқан болатын өмірмен. Барақтарды қыста да тұрғызған ба сонда? Қыстың күнінде? Онда барақтар саны жеткіліксіз болды ғой. Әйелдеріміз ағылып келіп жатыр. Сонда келіп жатқан кезінде осында мықты архитекторларымыз болған. Өз мамандықтарын осында пайдаланып, тегін жұмыс көзі ғой енді. Өздеріне барактар салған. Сонда әйелдеріміз терілген қамыстарды алып келіп, саз балшық бар емес пе? Сол саз балшыққа араластырып, аяқтарын жалаң аяғы етіп, қыс уақытында, күз уақытында болсын, аяқтарын жалаң аяғы етіп, шикі саман кірпіштер жасаған. Ең азы 5 килограмм болса, ең көпі 15-20 килограммдық кірпіштерді қалап, көтеріп, соларды ауыр кірпіштерді осы барақтардың құрысына атсалысқан. Өздеріне барактар салған, және балаларына барак салған. Мұндай барактардың саны қанша болған сол кезде? Мұнда келгенде әйелдеріміз жаңағы 2-ақ барақ болды, кейін өздері толықтырып, өздері барак салған кезінде нөмірі 26-шы барак деген барак болған екен. 26 барак деген, яғни 30-ға жуықтай барак болған. Әрқайсысында 300 адамнан? 300 әйелден, әрбір барактың ішінде 300 әйел отырған. Ал енді сол заманнан қалған белгі болып, әлі күнге жеткен қандай да бір ғимарат бар ма? Сақталған қазір? Өкінішке орай, яғни бұл саз балшықтан, қамыстан жасалғаннан кейін боран болады, жел болады, дауыл болады. Оның барлығы басында айтып өткендей жаңағы жермен жексен етілген болатын. Кішкене үгінділері қалса да, ол қабырғалары ол қазір жоқ, қалған жоқ. Мұндай сақталған жоқ. Бірақ мен бір ғимарат кішігірім бар деп естіп едім, үй секілді. Ол рас па? Бұл жалпы сол кезге жата ма? Ол сол кезге кішкене жатады. Барак типтес үй. Ол қазір біздің мынау ауылымыздың жерлер жақта шеткі жағасында орналасқан, сол көлдің жақын беттерінде қазір ол адамдар тұрып жатқан үйге айналды. Яғни соның қабырғалары дейді, қабырғалар ғана толық емес, қабырғалары сол Алжир тұтқындарының өздері салған барактар. Оны енді мұражайдың несіне балансы дейміз ғой, алу жағы, қайта жаңағы реставрация дейді ғой енді. Ондай жағы құжаттық жағынан қаралып жатыр ма қазір, ондай процестер бар ма? Өкінішке орай жоқ, ол енді жеке меншікке алынып кеткен сияқты, енді өздерінің үйлері болғандықтан олай жоқ. Бірақ лагерге қатысы бар деген дерек бар? Қатысы бар деген дерек бар, иә. Сөз арасында енді мынау бір баракта 300-ге дейін әйелдің тұрғанын айтып қалдыңыз ғой. Енді қазір сол кездегі барактың ішінде тұрмыз. Бұл сол естеліктер бойынша
осылай салынған ба барак? Иә, әрине осылай сол Алжир тұтқындарының барактарына ұқсас етіп негізделіп салынған барак. Яғни мұнда 2 қабаттық өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай ағаштан жасалған сәкілерде жатты. Төсеніш жастық жамылғы мүлдем болған жоқ. Қамыстарды жаңа айтып өттім ғой, қамысты көп нәрсеге пайдаланған болатын Алжир тұтқындары. Барақтардың құрылысына атсалысқан, отын көзі ретінде және де төсеніш ретінде пайдаланған болатын. Барактың іші жаңағы қыс уақытында қатты ызғарлы болған, қанша қамыспенен жаңағы отын көзі ретінде пайдаланып жақса да жылу сақталынбайтын, ызғарлы суық болған, үздіксіз жағып отыру керек болды. Жаз уақытында ыстық қапырық болған іші, ауа жеткіліксіз болатын дейді ішінде. Барактың ішінде тұрады, ұйықтайды, тамақты да осының ішінде іше ме сонда? Иә, әрине. Осы барактың ішінде. Осында Алжир тұтқындарымыз таң атысымен ол кісілер 4-5-терде, таңғы 4-5-терде тұрғызады. Таңертеңгі тамақтары ол бір ожау ботқа болған. Ботқаны ол кісілер жейді, жегендері аштан қалмас үшін, жемегендері жемей, ары қарай таңертеңгі жаңағы ауыр жұмыстары бар ғой. Қамыс теру, көлге барып, мұзды көлге барып түсіп, мал бағу, егін шаруашылығымен айналысу, тігін цехы, ағаш цехы, кесте үйірмелеріне барып жұмыстарына кететін болған таң атысыменен. Сосын ол кісілер ауыр жұмыстар жасағаннан кейін түнде топпен тізіліп барады, топпен тізіліп түнде жаңағы жүруге де, сөйлеуге де шамасы болмай барактарға қайтып оралатын болған. Яғни тәртіп болды. Жылдар өтіп жатса да, айлар өтіп жатса да, берілетін тағамның түрі өзгерген жоқ. Сол қалпы сол ботқа. Ешқандай өзгеріссіз. Және де ол ботқада дәрумен, Алжир тұтқындарына, аналарымызға пайдалы дәрумендер болмағаннан кейін барлық денсаулықтары сыр бере бастады адамның организмінде. Яғни қатты ауруларға ұшыраған болатын, және де осында ауыр жұмыстың салдарынан көз жұмған әйелдеріміз өте көп болған. Сол уақыттағы лагердегі әкімшілік қызметкерлер бар ғой, күзетшілер, ер адамдар бар ғой енді. Солардың тарапынан тұтқындағы әйелдерге жасалған зорлық, зомбылық турасында айтып көрелікші? Болды. Әрине, қоғам қайраткерлерінің әйелдері отырды деп айтып жатырмыз. Сонда күзетші, НКВД күзетшілері, конвойлар иттеріменен, мылтықтарменен бір қадам аттамайтын болған. Сонда Алжир барагынан сыртқа шығып бара жатқан құлақ естпейтін Алжир тұтқыны болған. Сол құлағы естпегендіктен ол кісі білмейді ғой, естпейтін күзетші. Сонда бараққа кір деп қайтып айқайлап бір-екі рет айтқан кезінде естіген жоқ. Сол естпеген үшін де атып тастаған болатын осында. Осында жаңағы Алжир лагерінде мал бақты ғой, Алжир тұтқындары. Боранды күндері, үскірік аяздарда өздеріне жағдай жасалынбағаннан кейін осындай барактарда ол қораға жағдай жасалынатын бет малдарға. Сонда бұзау дүниеге келгенде Алжир тұтқындарына айтады екен, осы малдар аман қалсын. Адамның құнынан малдың құны артығырақ болды. Сиыр туғанда, иә? Сонда мал аман қалу керек болды, әйелдеріміз өле берсе екен деген ой болған. Осында. Сонда бұзауға жылу бере алмайды ғой енді. Қалай жылу береді? Қорадан жағы ұшы-құр желдер, тесіктер болып жатыр. Сонда бұзауға жылу береді, әне-міне деп тұрады, Алжир тұтқындары жағы үстін бірдемемен жабады, әйтеуір қараған кезінде өздері қатты шаршап, тоңғандығы соншалықты бір-бірін құшақтап ұйқыға кетіп қалады. Алжир тұтқындары ұйқыға кетіп қалған кезінде күзетші келіп, әй-жәйсіз екі Алжир тұтқынын атып тастаған болады. Сол бұзаудың өлгеніне байланысты. Екі тұтқын әйелде? Иә, тұтқын әйелдерді. Сұраусыз, ешқандай үкімнің несінсіз, шығаруынсыз, әй-жәйсіз атып тастады. Сонда малдың денесі де, Алжир тұтқындардың денесі де көмілмей жатты. Ешқандай көмілмей жатты, басқа елдерге, Алжир тұтқындарына сабақ болу үшін. Ал енді мынау Алжирде дүниеге келген балалар бар ғой? 1000 жарымнан астам. Иә, 1507 сәби.
Қанша бала? 1507 сәби. Бұл Алжирде дүниеге келген, әйелдер Алжирден Карлықта дүниеге келген. Бұл зорлық-зомбылықтың зорлық-зомбылықтың арқасында дүниеге келген балалар. Ол балалардың яғни тарихы өте қиын, өте ауыр. Өкінішке орай. Ол балалар ақталып шыққаннан кейін де, осы біздің мұражайымыз ашылғаннан кейін де келіп жүрді. Ол кісілердің өздері де енді үлкен жаста қазір бар ма, ол кісілер жоқ па, қайтыс болып кеткендер өте көп. Бірен-саран тірілері осында ақталып шыққаннан кейін де енді жағы балалар бар ғой, туылған, әкесі кім екені белгісіз. Сонда төлқұжат беріледі екен. Төлқұжат туу туралы төлқұжаты берілген кезінде анасының аты жөні, анасының фамилиясы, өзінің аты, ұл болсын, қыз болсын, және де әкесінің аты жөнінде жағы ешқандай жазу жоқ. Жағы аты жөні жоқ, жазылмаған. Демек, олардың әкелері сол уақыттағы лагерде істеген, әкімшілік қызметкері болуы мүмкін. Күзетшілер болған болатын. Яғни сонда енді бала болғаннан кейін сұрайды ғой, есейе келе, менің әкем кім болған? Менің әкем кім, қайда? Деген кезде анасы көпке дейін жауап бере алмаған. Сенің әкең қайтыс болып кетті. Енді қайтыс болып кетсе де аты жөні жазылу керек қой, менің әкем ғой дегенде анасынан 2-3 рет сұрағанда айтқан жоқ, айтқым келмейді деп. Не үшін дегенде анасының құрбысынан сұраған кезінде, менің әкемді неге айтпайсыздар, менің әкем бар ғой, сіз білетін шығарсыз, сіз айтыңызшы дегенде, сенің әкең жаман адам болған деп айтқан. Жаман адам болған. Неге жаман адам болса да, қандай адам болса да өліп кеткеннен кейін де аты жөні болу керек қой дегенде анасы шыдамай баласына айтады, сенің әкең мені зорлаған. Яғни зорлық-зомбылық көрсету арқылы дүниеге келгенсің. Бұл кім екені белгісіз деген. Баланың есімі, тұтқындағы әйелдің есімі белгілі ме? Яғни ол кісі айтпайды. Белгісіз. Ол кісілерде айтуға дәті бармайды, яғни ол кісілер. Онда қатты жариялағысы келмейді. Бірақ естеліктер бар сонда. Естеліктер бар, әрине. Болған, келген осы Алжир мұражайынан. Ал енді сол балалардың осы жерде ұсталу тәртібі қалай еді? Қанша жасқа дейін балалар анасының қасында болатын еді? Жалпы сосын жаңағы осы жерде дүние келген балалардың тағдыры әрі қарай қалай өрбіді? Осыған қатысты айтып көрсеңіз. Мұнда балалар ең алғашқы легі аналармен келген кезінде 1 жастан 3 жасқа дейін ғана сәбилермен келеді. Аяғы ауыр келіншектер де келді, емізулі балалар бар, жас келіншектер, кәріп әжелеріміз келіп жатты. Сонда балалар осында балалар барағын салды. Аналарының өзі балаларына арнап балалар барағын салды. Оған дейін жандарында, кереуеттерде жатқан болатын. 3 жасқа дейін ғана ұсталынады балалар. 3 жасқа дейін, кейбір деректерде 4-5 жасқа дейін дейді, бірақ негізінде 3 жасқа дейін. 3 жасқа толысыменен өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай Алжир тұтқыны. Мұнда кезекті анамыз дайын тұр. Баласын ешқандай сұраған жоқ, сен маған балаңды бересің бе деп қолдарынан жұлып алып Асакаров балалар үйіне әкетіп жатты балаларды. Жаңағы бірен-саран Алжир балалары осында дүниеге келген, ол Георгий Каретников, ол балалар 8 жасқа дейін болған болатын. Осында ол балалардың тұрмыс тіршілігі өте қиын болды. Аналармен бірдей балалар барағы тікенек темір тормен қоршалған болған. Ол балаларды да аналары сияқты таң атысымен тұрғызады. Ұйқыдан ұйықтағымыз келеді дейді. Сонда балалар таң атысымен тұрғызып, әкелетін беретіндері бір ботқа, және де 400-600 граммдық аналары жұмыс жасаса ғана беріледі. Ол нан берілмесе ол да жоқ. Ол нанның тұзы да әдейі ашығып беретін болған. Сонда жейтініміз бір ботқа, ешқандай өзгеріссіз тоңатынбыз, үстімізде толыққанда киімде болған жоқ дейді. Аналарының өздері файкумен пима киетін болса, нөмірленген бір қабат орамалдармен, ал балалардың өзі дәл сондай киімде ғана болған. Жаңағы кішкентай балаларға қатысты мұндай бір дерек естіген, осы рас па? Мәселен, қыстыгүні балалардың да арасында өлім-жітім көп болған, бірақ енді құстың көзі қырауда оларды жерлемейді, бір жерге жинап көктемде бірақ жерлейді екен деген сияқты. Осы дерек рас па?
Яғни бізде енді бұл дерек болжам бойынша құрметті кісілер келеді, айтып өтеді тарихта осылай бар, болған, неге жоқ деген сияқты. Яғни балалар бұл жерде жерленбеген, өкінішке орай. Ол балалар көбінесе жаңағы Осакаров балалар үйі сол жерде жерленген. Атсыз жөнсіз де жерленгендер өте көп. Және де Карлак басқармасы бұрынғы ғимараты бар ғой, Қарағанды қаласында Долинка кентінде Мамочкина моласы бар. Яғни сол жерде жерленген. Ал тарихи түсінік бойынша айтатын болсақ, бұл жерде балалар өлімі болмады емес, болды әрине. Бірақ ол балалардың барлығын бұл жерде емес, яғни сол жақтарда апарып көмілген деседі. Ал әйелдердің өздерін өлген кезінде арнайлап көмілмеген. Сол себепті де бұл жерде балалар жерленген жері өкінішке орай. Бұл маңайда жоқ, болмағанның қасы. Ал енді лагердің ішінде аяғы ауыр болған әйелдерге қандай да бір жеңілдіктер болған ба? Ешқандай жеңілдік болған жоқ. Өкінішке орай барлығына тоталитарлық жүйе бірдей болған болатын. Аяушылық танытқан жоқ. Ол кісілер дүниеге әкеліп жатады, осы барактардың іштерінде, және емханалар болды дейді, ол кейін дами келе. Моншалар, өздеріне моншалар салына бастады. Айына қораптың сабындай қара сабын береді, соған айына 2 рет жуынатынбыз дейді. Кейін дами келе емханалар осында ашыла бастады дейді. Бала туып, дүниеге әкеліп жатып, бала үстінде де қайтыс болып кеткен аналарымыз да болған осында. Бұның бәрі деректерде бар, Иә, бар деректерде. Құжаттарда. Ал енді мынау жаңа НКВД қызметкерлер туралы айтып қалдық қой. Зорлық, зомбылық көрсеткені бар. Жалпы солар туралы мәліметтер бар ма? Кімдер болған, қай жақтан келген НКВД қызметкерлері мәселен? Бар. Ол кісі Валериан Валерьянович деп аталады. Сергей, яғни Баринов деген кісі. Бірақ әйелдер ол кісіні Валериан Валерьянович деп аталып кеткен. Яғни адамның миын демалдырушы, тынықтырушы, алжыр тұтқындарына жылу беріп, көмектесуші адам ретінде қалыптасқан кісі. Ол кісінің өзі нақты осы жердің тумасы емес, Ресей, Мәскеу үкіметінен әкелінген күзетшілердің бірі болған. Ол кісі күзетшілікке алынбай тұрып, айтқан сөзі, неге алжыр лагеріне барасын дегенде, ол жақта алжыр тұтқындары, әйелдер тұтқынға алынып жатыр деген кезде, неге алжыр тұтқындары, неге ер азаматтарды тұтқындамайды дегенде, сен неге әйелдерді жақтап тұрсың дегенде, сен сол әйелдерді күзетесің деп осында жіберген болатын. Ол кісінің өзіне де шара қолданып жіберілген, яғни жаза түрінде жіберілген болатын сол Алжир лагеріне. Осында мерзімін өтеп жүрген әйелдерге көп көмегін тигізген. Және де сонымен бірге қатар Осипенко деген күзетші де болған, бірақ ол қатаң болған. Әйелдеріміз жұмыс жасап жатқан кезінде кішкене шаршап демалып қалса, отырып қалса, үлкен қамшысы болған, қатты, ауыр. Сол қамшысымен бір-екі ұрған кезінде аналарымыз орнынан тұра алмай қалған, қатты тұрғандығы соншалықты. Ол кісі қатты сондай жауыз кісілердің бірі болған, әйелдерді анамаған. Ал Валериан Валерьянович деген, Баринов деген атамыз, күзетші, аналарымыздың балалары үйінде енді естеді ғой, балалары өлім аузында жатқан, қатты науқаспен ауырып жатқан балаларды сонда өтініш жасаған екен аналарымыз. Алдына кіріп, басшылықтың алдына кіріп, Валериан Валерьяновичке, менің балам қазір өлім аузында жатыр. Мен баламды соңғы сапарға аттанырайыншы дегенде, ол кісі тігіспен айналысатын кісілердің бірі болған. Сонда сені мен қалай жіберемін дейді ғой. Мен жіберу нем жоқ, хақым жоқ. Оны біліп қойса мені де жазалайды дегенде, қалай да болмасын бір жағдайын табыңызшы деген кезінде, тігіс маталары келеді ғой дейді. Сол тігіс маталарына іс-сапар ретінде сені жіберемін. Сол кезде сен балаңды көріп, ақтық сапарына жіберіп қоштасып кел дейді ғой. Сонда сондай көп көмегі тиген аналарымыз өте көп болған. Баласын барып көріп, тапсырманы маталарды әкеліп, берілген тапсырманы баласын ақтық сапарға жіберіп келген аналарымыз болған екен. Осындай қиын сәтте
ананың ең ауыр бататын жайттардың бірі бала еті, бауыр еті баласы ғой. Сол себепті де сондай көп көмегін тигізген кісілердің бірі болған деп айтады. Көп аналарымыз ақталып шыққаннан кейін де жаңағы кісіменен хат алмасып отырған екен. Ақталып шыққаннан кейін де қалайсыз, жағдайыңыз қалай, балалар аман қалды ма деген сияқты. Енді мынау Алжирге қатысты жергілікті осы маңайдағы халықтың тұтқындарға құрт лақтыратын оқиғасы бар ғой енді. Оны баршамыз білеміз. Жалпы осындай оқиғаға қатысты қандай да тағы бір өзге деректер бар ма? Мәселен, сол кезде осы жерде тұтқында болған әйелдермен осы маңайдағы жергілікті халықтың, қазақтардың қарым-қатынасы, байланысы турасында. Әрине болды байланысы. Мұнда осы Жалаңашкөл деп жатырмыз ғой, сол Жалаңашкөл маңының артқы жағында Жаңажол деген ауыл бар. Әлі күнге дейін ол ауыл бар. Ол ауылдың тұрғындары біздің қазақ аталарымыз болған. Осында алжыр лагері бар екенін білді. Алжыр лагерінде ешқандай кінәсі жоқ әйелдердің отырғанын да білетсе, біздің аталарымыз мынау дорбалары бар ғой, сол дорбаларына қазақтың ұлттық тағамы құртты, саз балшыққа малтып алып, тас кейпінде келтіріп, жайлауға шыққандай етіп, балаларын, немерелерін алып шығып, балаларына, алжыр тұтқындарына қарап құрт лақтырады, яғни тас лақтырады. Яғни сырты саз балшық болғаннан кейін тастар денелеріне, бастарына тиіп жатқан кезінде конвойдың айтқан сөзі: сендерді Мәскеу емес, Қазақстан емес, сендерді халық жауының әйелдері, отан сатқындарының әйелдері деп сендерге тас лақтырып жатыр деп кекетіп күледі. Сонда алжыр тұтқындарының ішінде бізде енді қазақ ұлт апа-әжелеріміз отырған жоқ, 60 ұлт өкіліміздің барлығы отырған болатын. Сол себепті де ол кісілер тұтқындардың ішінде Гертурда Платайс деген алжыр тұтқыны мерзімін өтеп жүрген тасқа шалынды құлағанда мұрны сүт пен ірімшіктің иісін байқап қалады. Сонда қатты айқайлап емес, жайлап әйелдер, орыс тілінде айтқанына бар, сөзі бар: женщины пахнет творогом и молоком дейді. Яғни әйелдер сүт пен ірімшіктің иісі шығып тұр дейді. Сонда қарындары ашып тұр ғой ол кісілердің. Жаңағы тастардың барлығын жинап алып, бара қалып келіп, қазақ апа-әжемізден сұраған кезінде, қазақ апа-әжеміздің айтқан сөзі: бұл қазақтың ұлттық тағамы құрт. Оны жесеңіздер, қарындарыңыз, яғни тояды деген. Қазақ әйел сол жерде тұтқында отырған барақтағы біреу ғой. Әрине, алжыр тұтқыны, қазақ апа-әжеміз. Сонда ол кісінің айтқан сөзі: бұл құрт қазақтың ұлттық тағамы деген болатын. Сонда бұны қалай жейміз деген кезінде сыртын, яғни қырсаңыздар, құрт болып шыға келеді деген болатын. Сонда осы құртты дейді аузымызға салған кезінде дейді, Гертурда Платайстың айтқан сөзі, басқа да алжыр тұтқындарының аузымызда сондай бір дәм келді дейді аузымызға. Бір өмірге деген бір үміт, өмірге деген бір тағы жалғастырылатындай бір үміт пайда болғандай болды дейді. Сонда құртты жей келе ол кісілер алғыстарын қазақ ұлтына деген, осы қазақтың жерінде қандай зұлмат оқиға болып жатса да, қазақ аталарымыз, қазақ ұлты наныменен, жанашырлығыменен, қолындағы барымен көмектескені үшін біздің алғысымыз шексіз болған болатын дейді. Осы құртты лақтырмағанда біз қазір тірі қалар ма едік, ақталып шығар ма едік деген болатын. Өзге де деректер болған, осы сарындас, осыған ұқсас. Сонда жаңағы алжир тұтқындары тек қана құртпен емес, жаңағы қамтамасыз етілді. Жаңажол тұрғындары сүті, айраны, қаймағы, ауланған балықтарыменен, жаңағы тапағы піскен нандарыменен үлкен қалың қамыстардың астарына көміп кетіп, белгі беріп, дәл осы жерде азық-түліктеріңіз алсаңыздар болады дегенде, алжир тұтқындарымыз әрине қорқып үрейде жүрді. Сонда шаршаған сыңай танытып, отыра қалып, жан-жағына қарап қорқып, қолтықтарына қысып, азық-түліктің барын барақтарға алып келіп тығып жеп аман қалған деседі. Сол біздің қазақ аталарымыздың осы ауылдардың арқасында. Енді мынау Алжирге қатысты кез келген деректі оқысақ, кез келген әңгімені айтсақ, әрқайсының астарында үлкен тағдыр жатыр ғой. Бірінен бірін бөліп қарау мүмкін емес. Десе де, сіз осы жерде қызмет істегелі бері көзіңіз жеткізген деректердің арасында сізге бір қатты әсер еткен, тіпті көзіңізге жас үйіргендік деп айтайықшы, сондай бір айта аласыз ба оқиғаны? Әр 8 мыңға жуық азаматтың өзінің бір
өмірі әрқилы. Сонда осында бізде Уазипа Майжолова Күленова апамыз тігіспен айналысқан. Сонда сол кісінің өзінің өмірі тек қана тігіспен байланыстырса, осында 300-ге дейін тігісті жасаған, тез жұмыс жасаған. Сонда менің түсінгенім, осы Алжир лагерінде ату мен жазалау бір сәтте, мерзіміне мерзім қосу бір сәтте, сол мені ойландыратын. Және де жаңағы Алжир тұтқыны байқаусызда кетіп бара жатып, Жалаңашкөл маңында суға құлап кеткен болатын дейді. Суға батып кетеді Жалаңашкөлге. Сонда дейді, түсінгенім, үстімдегі мұзды су қатып қалғандығы соншалықты 3 күнге дейін оны жібіте алмадым дейді. Сонда біздің тігіспен айналысып жатқан дүниеміз мүлдем бөлек. Алжир тұтқындарының суға кіріп қамыс теріп жатқандығы, ал мал баққандығы өте ауыр жайттардың бірі болғандығын айтып кеткен. Естеліктерінде біз оқимыз, сол оқу арқылы денеміз, яғни түршіккен болатын. Мұнда басқа да Алжир тұтқындарын айтатын болсам, Анна Григорьевна Енданова, Лев Енданов НКВД тергеушісінің жары, ол кісіні де осында әкелген сәтте 4 жастағы ұлы болған, айлық қызы болған. Айлық қызы да, баласы да жағы өлтірілген болатын әдейі. Балалар үйінде өліп қалады, қайтыс болады. Сонда осында ол кісі Анна Григорьевна Енданова 2014 жылға дейін өмір сүрді. Астана қаласының тұрғыны болды ол кісі. Ақталып шыққаннан кейін де өмірлері мәз болған жоқ ол кісілердің. Жағы барлық Алжир тұтқындары ақталып шыққан кезінде өз жерлеріне, Мәскеуге, Ленинградқа, Кавказға, барлық мемлекеттерге тұра алмады. Неге десеңіздер, халық жауының әйелі деген түбіртек бергеннен кейін төлі құжаттарда болған жоқ кетуге, 101 километрден аспасын деген жайттар, жаңағы белгілер төлі құжаттарына басылған болатын мөрлер. Туған жерлеріне орала алмады. Орала алмады. Сосын өз жұмыстарымен жұмыс жасай алмады. Көпке дейін. Енді мынау дәл қазір біз мына қара мәрмәр тастан жасалған ескерткіштің жанында тұрмыз. Бұл жерде енді көп деген адамның есімдері жазылған. Оның барлығы осы жерде отырған тұтқында болған әйелдердің есімдері ғой, иә? Әйелдердің есімдері. Бұнда бұл мұражайдың артқы жағы зерде қабырғасы деп аталады. Зерде қабырғасында, яғни әр жылы 31 мамыр күні еске алу күні деп саналады. Қоғам қайраткерлеріміздің, мемлекет қайраткерлеріміздің, ақын жазушыларымыздың жарлары, апа қарындастары болғандықтан, алаш арыстарымыздың ұрпақтары, Алжир тұтқындарымыздың ұрпақтары келіп, гүл шоқтарын қояды, және де Құран бағышталады, және де үнсіздік жарияланатын күн болып саналады. Қанша адамның есімі жазылған? Бұнда басы алфавит бойынша ан жақта, соңы осы жақтан аяқталады, барақ жақтан. 7270 әйелдің есімі, нақты отырған әйелдердің есімі тасқа қашалып жазылған. Бертінде одан кейінірек 15-20 әйелдің есімі толықтырылған болатын. Демек, осы есімі жазылған адамдардың барлығы осы жерде жазасын өтеп шыққандар. Өтеп шыққан кісілер, ақталып шыққан кісілер. Құжат бойынша. Енді жаңа ғана тағы бір адамдармен толықты деп атсыз ғой, анықталған. Менің байқағаным, соңғы жағында әлі бос орындар бар. Демек, әлі де бұл тізім толыға түсуі мүмкін ғой? Иә, мүмкін. Күні бүгінге дейін табылып жатыр. Күні бүгінге дейін біздің мұражай кешеніне құрметті қонақтар, қарапайым кісілердің өздерінің де әжелері, аталары саяси қуғын-сүргінге ұшырағандығы туралы, сол кісінің аты жөндері өзін салғы жерден табылып жатқандығы туралы бізде ақпараттар бар. Сұхбатыңызға, әңгімеңізге рахмет. Сіздерге де рахмет. Біз бүгін мынау Алжир лагері, ондағы тұтқындардың тағдыры турасында әңгіме өрбіттік. Сауалдарымызға жауап берген Алжир мемориалды мұражай кешенінің қызметкері Бекжамал Жалғасова болатын. Сізге тағы да рахмет айтамыз. Сіздерге де рахмет. Әрине, осы бір сұмдық жүйенің көрінісі болған Алжирдегі тұтқындардың тағдыры, олар туралы әңгіме ешқашан ұмытылмайтындығы шындық. Келесіде кездескенше сау болыңыздар.